Қазгидромет кәсіпорны облыстық филиалының өкілдері Ақайын ауданы Шағалалы ауылына барып, ауыл шаруашылық құрылымдарымен кездесті. Мамандар аграрийлерге Агродата веб-парақшасын таныстырып, оның қалай жұмыс істейтінін түсіндірді. Енді диқандар сайттың көмегімен ауа райына қатысты өздеріне қажет кез келген ақпаратты еш қиындықсыз және тегін түрде ала алады. Қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорнының мамандары өткен жылдың 42 қазан айларында www.agrodata.kz веб-парақшасын еліміздің 4 өңірінде пилоттық жоба ретінде іске қосты. Оның көмегімен 80-нен астам ауыл шаруашылық құрылымдары егін егуге және жинауға қолайлы ауа райының мәліметтерін 100%-ға нақты әрі қысқа уақытта алды. Қазақстан бойынша бұл парақша үлкен сұранысқа ие. Сол себепті қазіргі таңда веб-қосымша әзірленуде. Сезон, когда эта информация максимально востребована. Қосымшаның көмегімен аграрийлер бірнеше тәулікке ауа райы, дауылды ескертулер, қардың қалыңдығы, жауын-шашынның қашан болатынын және қанша мөлшерде топырақтың құнарлығы мен ылғалдығы туралы ақпаратты еш қиындықсыз және тегін түрде ала алады. Олар бұл ақпаратқа көбіне көктемгі егін егу және күзде оны жинау науқанында мұқтаж болады. Бұрындары бұл жұмысты әр шаруашылықтың агрономы жүргізетін. Синоптикалық және агрометеорологиялық ақпаратты пайдалану ауыл шаруашылығы өндірісінің тиімділігін арттыруға көмектеседі, дейді мамандар. Жалпы ауа райын болжау мақсатында елімізде 209 агрометеорологиялық пункт, оның ішінде 121 метеорологиялық станция, 88 агрометеорологиялық бекет жұмыс істейді, 173 пункт астық егетін алқаптарда, 26-сы жайылымдарда, сондай-ақ күріш мақта алқаптарында бақтарда орнатылған. Мемлекеттік бақылау желісінің барлық агрометеорологиялық пункттерінде метеорологиялық бақылаулар, яғни ауа температура, жауын-шашын, атмосфералық құбылыстар, сондай-ақ жел, жиынтық күн радиациясы, топырақ бетіндегі және тереңдіктегі температура, ауыл шаруашылығы және жайылым дақылдарының өсуі мен топырақтың жай күйіне бақылаулар жүргізіледі. Енді бұл ақпараттың барлығын веб-қосымшадан жүктеп алуға болады. Веб-парақшамен Солтүстік Қазақстан сынақ станциясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмыс істеп көрді. Серіктестік қазіргі таңда бидайдың бірнеше сұрпын, күнбағыс және бұршақты Аққайын ауданы Шағалалы ауылының маңында орналасқан 35 гектар алқапқа еккен. Этим приложением в этом году начали пользоваться. Веб-парақшаның көмегіне біз осы жылы жүгіндік. Мамандарымыздың сөзінше пайдалануға өте қолайлы сайт. Ауа райы, ылғал, топырақ және жел секілді факторларға қатысты ақпаратты тез арада еш қиындықсыз алуға болады. Әсіресе қазіргі қуаншылық кезінде бәрімізде жауын-шашынды күтіп жүрміз. Метеостанция Шағалалы ауылында 1967 және 1991 жылдары аралығында жұмыс істеді. Кейін 1994 жылдан бастап ол агрометеорологиялық бекетке айналды. Кездесу барысында бақылау пунктін қайта жандандыру мәселесі талқыланды. Оның арқасында белгілі бір аймақ бойынша толық әрі нақты агрометеорологиялық ақпаратты алуға мүмкіндік туар еді. Майгүл Силбек, Әділ Нұржанов, Жынақтар қызметі.